Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда мен аяулым Күлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Теміртаудағы Қармет металлургиялық комбинатында екі жұмысшы қаза тапты. Қайғылы жағдай қалай болған? Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Масан күйдегі қызметкерлер, жалған медициналық құжат, прокурорлар, Ақмол облысындағы балабақшаларды тексеріп, 300-ден астам олқылған ықтады. Заң бұзушылық неге көп? Алматыда жыл басынан бері мопедшілердің қатысуымен болған жол апатынан 6 адам қаза тапса, самокат тізгіндегендер кесірінен 51 адам жарақат алған. Ереже неге еленбейді? Қазақстан билігі бизнеске араласуды тағы да азайтады. Нарықта кәсіпкерлікті бәсекеге қабілеттету үшін мемлекет қандай шаралар қабылдамақ? Қарағанды облысында екі жұмыскер қаза тапты. Белгілі болғандай оқиға кеше Қармет акционерлік қоғамының нөмірі 2-ші табақша илемдеу цехында болған. Мердігерлік ұйымның қызметкерлері химиялық басқару блогы ғимаратының шатырына демонтаж жұмыстарын жүргізу кезінде құлап кеткен. Алдын ала болжамға сенсек, екі азаматтың көз жұмуына олардың биіктікте жұмыс істей жүріп, қауіпсіздік техникасын сақтамауы себеп болған. Қармет акционерлік қоғамы өндірісті қауіпсіздікті күшейту бағытын ұстанады және өз қызметкерлерінен де мердігерлік ұйымдардың қызметкерлерінен де барлық қауіпсіздік техникасы нормалар мен ережелерін мүлтіксіз сақтауды талап етеді және талап етуді жалғастыра береді. Компания болашақта осындай оқиғалардың алдын алу және өндірістегі максималды қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін барлық қажетті шараларды қабылдайтын болады. Қоса кетей, қазір қайғылы оқиғаның нақты себебі мен мән-жайын жан-жақты тергеу үшін арнайы комиссия құрылған. Сараптамаларда тағайындалыпты. Аталған дерекке байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 156-шы бабы, 4-ші бөлігі, яғни абайсызда екі немесе одан да көп адамның өліміне әкеп соққан еңбек қауіпсіздігі ережелерін бұзу дерегіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі уақытта тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Ақтауда 2006 жылы туған жас жігіт Каспиге батып көз жұмды. Өңірлік төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша бозбала белгіленген жүзу аймағынан тыс аумақта катамараннан суға сүгеймін деп батып кеткен. Оқиға кеш қалтылар шамасында болыпты. Ал денесі бүгін таңертең табылып жағаға шығарылған. Теңізге батқан адамды іздеу кезінде құтқару жасағынан бірнеше маман мен техникалар жұмылдырылды. Оларға жалпы жеке кәсіпкермен катамаран бірге берілген кезде желеттері қоса берілген, бірақ алайда ол жігіттер желеттерін құтқару желеттерін кимеген. Қайықтармен, катамаранмен, басқа да жүзу құралдармен жүзіп жүрген кезде құтқарушы желеттерін киіп жүру керек. Сонымен қатар мына теңіз жағалауындағы қайықтар адамдарды серуендетіп тұрады. Оларға да ескерту сақталып, серуендеп шыққан тұрғындарға қауіпсіздік жилеттерін кигізу міндетті. Қауіпсіздік шараларын сақтау міндетті. Оралда екі жасар қыз 2-ші қабаттан құлап аман қалды. Оқиға орнына келген жедел жәрдем қызметкерлері баланы лезде ауруханаға жеткізген. Ол нейрохирургия бөліміне жатқызылыпты. Қазір қыздың жағдайы орташа ауыр болып тұр. Қажетті ем-дом жүргізіліп жатыр. Ал еліміздің құтқарушылары Қазақстанда жыл сайын кем дегенде дәл осындай 100 оқиға тіркелетінін айтып, ата-аналарды баласын қараусыз қалдырмауға шақырды. Үйінде 2-ші қабаттың терезесінен құлап, басынан жарақат алған. Келген кезде қыздың жалпы жағдайы орташа ауырлықта. Тексеріс барысында қыздың шиде сүйегінің сынығы анықталды. Бүгінгі таңда қыздың жалпы жағдайы орташа ауырлықта. Ота жасау керек емес, консервативті емін алып жатыр. Ашы судан ұрттаған қызметкерлермен жалған медициналық кітапшалар. Ақмол облысының прокуратурасы өңірдегі балабақшаларды тексеріп, нәтижесінде мектепке дейінгі білім беру ұйымдарынан 300-ден астам олқылған ықтаған. Бірінде қызметкері масан күйде жүрсе, енді бірінің директора жеке айыппұлдар үшін жұмысшыларынан ақша жинаған. Екеуі де жұмыстан қуылыпты. Сондай-ақ 3 балабақшадағы 15 қызметкердің жалған медициналық кітапшалармен жұмыс істеп келгені белгілі болды.
12 детских садах обнаружены бактерии кишечной палочки. 12 балабақшадан шек таяқшасы бактериясы анықталды. Тағы 19 мекемеде тамақтанудың санитарлық нормалары сақталмаған. Анықталған бұзушылықтар үшін кінәлілер жауапкершілікке тартылады. Айта кету керек, кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау үнемі бақылауда. Батыс Қазақстан облысында 4 адамның өмірін қиған апатқа қатысты тергеу жүргізіліп жатыр. Жантүршігерлік оқиға Қазтал ауданы Жалпақтал ауылының маңындағы тас жолда болған. Тексеру кезінде ГАЗ 3102 автокөлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай, жол жиегінде тұрған КамАЗ-бен соқтығысқаны анықталды. Апат салдарынан 4 адам көз жұмып, үшеуі жарақат алған. Зардап шеккендердің екеуі кәмелет жасына толмағандар. Ауруханаға жеткізілгендердің жағдайы орташа ауыр. По факту дорожного транспортного происшествия. Жол көлік оқиғасына қатысты сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Апат салдарынан полиция қызметкері мен жұбайы көз жұмды. Облыстық полиция департаментінің басшылығы мен жеке құрамы қаза тапқандардың отбасылары мен жақындарына көңіл айтады. Тәртіп сақшылары жүргізушілерді жол ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Алматыда жыл басынан бері мопед тізгіндегендердің қатысуымен 359 жол көлік оқиғасы тіркеліпті. Соның салдарынан 164 адам жарақат алып, 6-ауы қаза тапқан. Ал самокат айдағандардың кесірінен 47 апат болып, 51 адам жарақат алыпты. Осыған байланысты бүгін сала мамандары тұрғындар арасында тәртіп сақтамайтындардың әлі де азаймай тұрғанын айтып, рейд жүргізді. Ереже жазылған нұсқаулықтарды үлестіріп, қорғаныс бас киімдерінде сыйға тартты. Толығырақ шараға қатысып қайтқан әріптесім Рүстем Айткарым баяндайды. Кептелісте уақытты үнемдеуге көмектесіп, қалаған орныңызға лезде жеткізетін самокат тұрғындар арасында танымалдылыққа ие бүгінде. Алайда бір ғана аңдамай басқан қадам өмірге қауіп төндіруі мүмкін. Оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында самокатты жалға беретін компания мен полиция қызметкерлері бірлесе рейд жүргізіп, Абай және Назарбаев даңғылының қиылысында тәртіп бұзғандарды анықтады. Каску должны иметь. Ой, да, сами знаете. По дороге, если будете ехать, правая сторона части дороги, каска должна, жилет должен у вас. Двое на самокате не должны управлять. Қалалық полиция департаментінің дерегінше жыл басынан бері жол қозғалысы ережесін бұзған 15 мыңнан аса мопед жүргізушісі мен 12 мыңға жуық самокат тізгіндеуші әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Ежедневно количество участников. Бұл категория жүргізушілерінің саны күннен күнге артып келеді. Сол себепті түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отыру маңызды. Оқу жылы да жақындап қалды. Көбінде осы кезде самокат тізгіндейтін кәмелетке толмаған оқушылардың саны артады. Ереже бұзылса, оның салдары неге кеп соғатынын білесіздер. Сондықтан ата-аналардың да балаларын қадағалауын сұраймын. Самокатты жалға беретін компания басшысы бүгінде олардың қосымшасына 5 мыңнан аса адам тіркелгенін, сапар саны күніне 30 мың дейін жететін айтты. Тіпті соңғы бір жылдың ішінде жүйені қолданушылардың саны 1,5 есеге артыпты. Біздің өзіміздің ішкі статистикамыз бойынша поездкаларында 99,5% ешқандай оқыс оқиғасыз өткізіледі. Негізі самокатын қолданушылар жылдан жыл артып келетір. Бірақта сол самокат қолданушыларында да инциденттерінде санын азайғанын осы 23 жылдың аяғынан бастап көріп келеміз, азайып атқан. Компания басшысы барлығы қадағаланатынын айтып, егер қосымша қолданушыларының ереже бұзғаны анықталса, 2,5 мың теңгеден бастап айыппұл салынуы, тіпті аккаунты бұғатталуы мүмкін екенін де жеткізді. Ал заңға сай, әрі құқық бұзушылықтың түріне қарай айыппұл мөлшері 2 айлық есептік көрсеткіштен бастап 10 айлық есептік көрсеткішке дейін жетуі мүмкін. Жылдамдықты сағатына 25 шақырымнан асырмау, басқа дулыға киюді әдетке айналдыру және бағдаршамға келгенде самокаттан түсіп жаяу өту және арнайы белгіленген орындармен жүру – бұл самокат тізгіндеуші ескеретін негізгі қағидалар. Өзіңіздің және өзгенің өміріне қауіп төндірмес үшін осы ережелерді есте сақтап алғаныңыз жөн. Рүстем Айткарым, Рашид Дениакопов, Алматы телеарнасы. Қазақстан билігі бизнеске араласуды тағы да азайтпақ. Қазір мемлекет экономиканың 30 негізгі секторының 20-сына қатысады. Дүниежүзілік банктың эмпирикалық зерттеулері мемлекет қатысатын кәсіпорындардың жеке компанияларға қарағанда тиімділігі төмен екенін көрсетеді. Бұл әсіресе мемлекет көпшілік немесе жалғыз акционер болған жағдайда байқалады екен. Сонымен қатар салалардың серпінділігінің баяулауымен және бәсекелестіктің дамуына теріс әсер ететін жаңа кәсіпорындардың нарыққа кіру мүмкіндігінің шектелуі мен байланысты. Бәсекелестікті дамыту агенттігі мемлекеттің бизнеске қатысу үлесін тағы да азайтуды көздеп отыр.
За прошлый текущий год процесс. Агенттік ақылды реттеу қағидатына негізделген квазимемлекеттік сектор үшін рұқсат етілген қызмет түрлерінің жаңа форматын әзірледі. Осы бастамалар аясында 4 бірыңғай оператор қысқартылды. Операторлық функциялардан тағы 4 нарық субъектісін қысқарту жоспарлануда. Сондай 43 кәсіпорынды бәсекелестік ортаға беру ұсынылды. Бұл активтерді басқару тиімділігін арттыруға мүмкіндік береді. Агенттік өкілінің айтуынша, әуе нарығында да бәсекелестік пайда болу керек. Қазір Қазақстан нарығына екі шетелдік компания кіріп жатыр екен. Олар жұмысын бастағаннан кейін ұшу билеттері арзанда уәбден мүмкін. Сонымен қатар, ұялы байланыс нарығында да жаңа ойыншылар пайда болыпты. Ранее мы обозначали проблему монопольного состояния рынков. Ұялы байланыс нарығына қатарлық оператор енді. Енді бұл салада да бәсекелестік пайда болады. Әрине, ол қызмет құнына да әсер етуі мүмкін. Сондай-ақ, биржалық саудада көмірді сату көлемі делдалдарсыз тікелей бөлшек жеткізушілерге 10%-дан 50%-ға дейін ұлғайтылды. Бұл халықты дағдарысыз көмірмен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Алматының кәсіпкерлік әлеуеті инвесторлар есебінен де артып келеді. Әзірсе шетелдің қалталы азаматтары үшін қаланың IT саласы тиімді болып отыр. Аталған салаға шеттен тартылған қаржы көлемі биыл 3,8%-ға өскен. Бұдан бөлек инвесторлар қай бағытқа қызығушылық танытып отыр. Жыл басынан бері негізгі капиталға қандай пайда түсті. Бұл жөнде білу үшін студиямызға қонақ шақырған едік. Алматы қаласының бизнесті дамыту компаниясы, Алматы Бизнес Девелопмент Компанидің бизнес ортаны талдау департаментінің директоры Нариман Ибрагимовтен сұрап білсек. Нариман мырза, қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Жалпы жыл басынан бері Алматы қаласына қанша инвестиция тартылды? Былтырмен салыстырғанда өзгеріс бар ма? Қараңыздар, биыл 2024 жылы Қазақстан Республикасы бойынша Алматы қаласы басшы болып келе жатыр бірінші орында. Сол себепті қазіргі таңда қала бойынша 849 миллиард теңге құрған ақша тиім жағынан. Енді биылғы жылмен салыстырғанда 11%-ға көбірек болып тұр қазіргі осы жылдары. Сол себепті енді жеке инвестициялар бұл осы 7 айдың көлемінде 764 миллиард теңгеге құралған. Соның ішінде былай қарасақ, талдасақ, әр саланы қарастырсақ, көбінесе саланы үй құрылысына, саласына 325 миллиард теңге қарастырылған. Және де оның ішінде склад қоймайлары. Оларда берілген уақыт салам көлемі 144 миллиард теңге. Ақпарат және байланыс саласында 76 миллиард теңге. Саудада, сауда өнеркәсібінде 56 миллиард теңге құрылған осындай қаражаттар құйылып жатыр қазіргі таңда. Ол дегеніміз біздің Алматы қаласындағы инвестициялар мыңдаған астам жұмыс орындарын үлкейтеді және де осы Алматы қаласының экономикасын көбінесе көбіріктіреді. Сол себепті енді біз барлық инвесторлармен, инвестиция компаниялармен жұмыс жасауды жалғастырып жатырмыз. Өзіңіз айтып тұрсыз ғой, жұмыс жалғасып жатыр деп, жалпы инвесторларды тарту шаруалары қалай жүріп жатыр? Қай мемлекеттің қалталы азаматтары Алматы бюджетіне қаржы салуға ынталы? Қараңыздар, басқа мемлекеттермен салыстырғанда Алматыны немесе Қазақстан төңірегіндегі орналасқан біздің бизнесмендер оларды көп осы инвестициялық жобаларға қарастырылып жатыр. Сол себепті де енді басқа мемлекеттік шетелдермен біздің жақсы қарым қатынасымыз жүріп жатыр да, Ресей мемлекеті, Қытай, Турция, Корея, Южная Корея дейді ғой. Барлық осы США деген бөлімдерден, осы мемлекеттерден бізге инвестициялық жобалар келіп жатыр. Сол жобаларды біз өзіміз, біздің әріптестерімізбен бірге, әкімдікпен бірге біз жұмыс жасап жатырмыз. Жаңа хабар басында айтып өттік, инвесторлар көбінесе Алматы қаласында бірінші кезекте IT саланы таңдайды екен. Бұдан бөлек тағда қай секторларға қаржы көп салдып жатыр? Жұмыс қалай жүріп жатыр? Қараңыз, Алматы қаласын 2025 жылға дейінгі дамыту бағдарламасы және 2030 жылға дейінгі орта мерзімді перспективалар бағдарламасы жүріп жатыр. Ол IT, туризм, жаңа таза индустриялық заводтар және де IT саласында көбінесе осы төрт саланы бізге инвестициялық жобалармен біз қарастырамыз. Қандай нәтиже бар?
Соның нәтижесінде жаңа туризмде байтып өттіңіз ғой. Не салынып жатыр қалада? Тағы да не жоспар бар алдағы уақытқа? Алдын алада бізде жоспарлар көп, бірақ қазіргі таңда туризм саласы біз Алматы қаласын бойындағы шет облыстармен бірге жұмыс жасап отырмыз туризм дамыту үшін. Оған көптеген жұмыстың жобалар кірісіп жатыр. Оның бірі, мысалы, Медеу ауданында алсақ, біздің көптеген барлық дүние жүзі білетін Медеу парк деген, бізде енді Медеу деген каталогымыз бар, сол жерде енді қонақ үйлерде құрастырып жатыр. Мәліметіңіз үшін рахмет, Алматының қаржылық қауқары арта берсін деп тілейміз. Рахмет. Еске сала кетейін, алып шаһардың инвестициялық ахуалы туралы айтқан қонағымыз Нариман Ибрагимов болды. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Үкімет басшысы Олжас Бектенов жұмыс сапарымен Ұлытау облысына барды. Премьер-министр қандай нысандарды аралады? Өңірде инфрақұрылымды жаңғырту жұмыстары қалай жүріп жатыр? Жарылған қабырға, шұрық тесік еден, атыраулық тұрғындар апатты деп танылған баспананы паналауға мәжбүр. Жаңа үй мәселесі 30 жылдан бері неге шешілмеген? Тікелей эфирде жаңалықтар. Әлеуметтік инфрақұрылым мен өндіріс өнеркәсібі басты назарда. Осыдан 2 жыл бұрын облыс болып іргесі қаланы бөлек отау тіккен Ұлытауға үкімет басшысы арнайы барды. Өңірдің әлеуетін әсіресе мәні бөлек маңызы жоғары нысандарын аралаған ол жұмыс сапарында нендей тапсырма берді? Кімдерге жауапкершілік жүктелді? Өңірдегі әріптесі толық баяндайды. Халықты жылумен және ыстық сумен қамтамасыз ету азаматтардың әлеуметтік әл-ауқатына сондай-ақ жалпы өңірдегі жағдайға әсер етеді. Осылай деген үкімет басшысы Сәтбаев қаласының 70 мыңға жуық тұрғын үшін жылу және ыстық су көзі саналатын станцияларды аралады. Қазір мұнда күрделі жөндеу жүріп жатқан көрінеді. Өйткені Жезқазғандағы жылу электр орталығының өзі шамамен 60%-ға тозыпты. Ал Сәтбаевтағы қазандықтардың 85% ескірген. Мұндағы мәселемен жіті танысқан премьер облыс орталығындағы байыту фабрикасына да барды. Бір жылда шамамен 21,3 миллион құрғақ метрикалық тоннадағы мыс кенін қабылдайтын зауытта бүгінде өндірілетін концентрат көлемі де артыпты. Жылына 3,5 миллион тонна кен өнімін қабылдайтын екінші блок флотация бөлімі реконструкциядан өтіп, қазір іске қосылуға дайын. Алла қаласа, осы 42 айында жіберіп алсақ, одан кейін үшінші блокты іске қосуға, жұмысын бастауға жоспарлап отырмыз. Бұл дегеніміз ескі құрылғылардан жаңа құрылғыларға, жаңа технологияға көшу, мыс өндіру сапасын арттыру үшін атқарылып жатқан іс-шаралар. Бұл жұмыс сапарында Олжас Бектенов өндірістік нысандарды жаңғыртудың маңызын атап өтті. Өйткені бұл отандық тау-кен металлургия саласының дамуына елеулі серпін береді. Премьер-министр мемлекет кәсіпорынды жаңғыртуға қолдау көрсетеді дегенді де баса айтты. Бұл ретте өндірісті әртараптандыру өнім желісін кеңейту саясатының маңызы ерекше. Тек өндіріс емес, бұл кездесулерде жырға айналған Жезқазған Қызылорда автожолы да назардан тыс қалмады. Бүгінде аталған аумақты қалыпқа келтіру үшін 108,1 миллиард теңгелік жұмыс бекітіліпті. 208 шақырымды реттеу үшін 4 мердігер ұйым анықталған. Автомобильные дороги республиканского значения Қызылорда Жезқазған. Қызылорда Жезқазған республикалық тас жолы бойынша байқау аяқталды. Мердігер компаниялар анықталды. Жыл соңына дейін материалдарды дайындаймыз. Айналма жол салынатын болады. 208 шақырым жолды толықта 2027 жылы аяқтаймыз. Жалпы 424 шақырым аумақ қамтылмақ. Айта кету керек, Жезқазған Қызылорда автожолы стратегиялық маңызы бар нысан. Ол өңірдің транзиттік әлеуетін арттыруға, сол арқылы облыс экономикасының дамуына және тұрғындарының тұрмыс деңгейін жақсартуға мүмкіндік береді. Осыны баса назарға алған үкімет басшысы көлік министрлігіне жұмыстың уақытылы аяқталуын мықтап тапсырды. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Алматы телеарнасы, Ұлытау облысы. Атырауда баспаналары апатты деп танылған тұрғындар әлі күнге дейін жаңа үйге қол жеткізе алмай жүр. 90-шы жылдары медицина қызметкерлеріне берілген бұл 5 қабатты жатақхана қазір адам шошырлық күйде. Қабырғасы жарылып, едені шұрық тесік болған баспанада жаңбыр жауса төбеден су ағады. Ең сорақысы ашық тоқтың кесірінен өртте болыпты. Атқамінерлер не дейді? Мәселенің қандай шешімі бар? Жұлдыз Қайратқызы біліп келді.
Қаладағы Владимирский көшесінде орналасқан бұл жатақана осыдан 30 жыл бұрын медицина саласының қызметкерлеріне берілген. Мұндағы қуықтай бір бөлмелі пәтерде тіпті бір емес бірнеше отбасы тұрады. Дені зейнет жасына шыққан ардагер дәрігерлер. Олар қысы жазасыз тартқан қабырғасы құлауға шақ үйде тұру мүмкін емес деп мұңшағады. Қазіргі жағдайым өте нашар. Төрт бөлме тұрады, төрт квартира. Төртеуінде де күй жоқ. Бәрі сол комнаттарын тамақтарын ішеді, сонда жатады. Балдар сабақ болсаған дайындалады. Кухня біреу онда да тоқ жоқ, ешқандай условия газ жоқ. Әркім өзінің үйіне плитті тығып соған тамақ пісіреді. Тоқ мұны көріп тұрса, бүкіл менің бәрі осы столба қосылып тұр, сондықтан замыкание болып тоқ содан болған. Қанша балдар уланып қалды, қанша адамдар зардап шегіп жатыр. 4 метр. Бір туалет, бір душабой, бір кухня. Оны енді бала шағасы бар, қазақ болғасын 5-6 бала болады. Ширетке тұрамыз. Кір жуғанда да айқай, жуынғанда да айқай, тамақ пісіргенде де енді барлығы тоқпен сілгесін белгілі ғой. Өзі қитақандай жер. Бәрібір жылу жоқ, сол осыдан тапқан ауруым, жұмыстан тапқан ауруым. Бұл жатақхананы әкімдіктегілер 2019 жылы апатты деп таныпты. Содан кейін қандай да бір өзгеріс бола ма деп үміттенген жұртшылық атқамінерлердің одан бері ат ізін салмағанын айтады. Ал түсірілім барысында сұрауымызға жауап берген олар қазір жаңа тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр дейді. Айтуларынша жыл соңында апатты жатақхана тұрғындарының мәселесі шешіліп, көпшілік баспанамен қамтылмақ. Қазіргі таңда бізде Талғайран және Береке ықшам аудандарында бізде тұрғын үй құрылысы жүріп жатыр. Осы жылдың соңына дейін бітіру жоспарланып отыр. Мердігер мекеменің сөздері бойынша, және шарт бойынша олардың ағымдағы жылдың соңына дейін бітіру міндеттелген. Сол жоспарға сәйкес тұрғын үйлер аяқталған уақытта бұл банағы Владимирский 99 адрес мекенжайы бойынша орналасқан үйдің тұрғындарын сол мезгілде көшіру жоспарланып отыр. Айтылған әңгіме көңілге медеу ақ, бірақ көпшілік кезекті уәдеге күмәнмен қарайды. Себебі бұған дейін талай естіген сөз бұл жолда қалама дейді жұрт. Айта өтейік, қазір қалада 100-ден аса апатты деп танылған жатақхана бар. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан. Алматы облысында Аспан Фесттің жабылу салтанаты өтті. 3 маусым күні бастау алған мәдени шара Қонаев қаласының тұрғындары мен қонақтарын әр сенбі әуезді әуенмен қуантып отырды. Бега фестиваль аясында концерттік бағдарламадан бөлек түрлі ойын-сауықтық бағдарламалар ұйымдастырылды. Толығырақ тілші материалында. Әр сенбі Қонаев қаласының тұрғындары мен қонақтары отандық эстрада жұлдыздарының музыкалық шоуын тамашалауға мүмкіндік алды. Фестивальге келушілер үшін демеушілердің қолдауымен ұтыс ойындары да өткізілді. Мұның бәрі ұйымдастырушылардың айтуынша облыс әкімдігі қолдауымен тегін болды. Шараға еліміздің эстрада жұлдыздарының жалпы 100-ге жуық эстрада жұлдыздары келді. Оның барлығы осы елімізге танымал. Және де сонымен қасар ауданымызда орналасқан өнерпаздарымыз да осы сахнада өнер көрсетті. Барлығы осы Алматы облысының тұрғындарынан халқы үшін үлкен серпіліс сыйлау мақсатында демеушілер тарапынан ұйымдастырған фестиваль. Аспан Фесттің сахнасында жаз бойы 100-ден астам өнер адамы бас аяғы 300-ге жуық ән шырқады. Олардың бір қатарына облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. 12 апта бойы әншілер келіп жатыр. Концерт өте күшті деңгейде өтіп жатыр. Мынау қаланың әкімшілігіне рахмет. Осылай біз қаншама әншілерді көріп жатырмыз. Қазақстан неше түрлі түкпірлерінен неше түрлі әншілер келіп жатыр. Енді басты келген неміз Қазбек Қырайыш пен Қайрат Нұртас қой, соны күтеміз болды. Арнайы осы концерт үшін Алматы қаласынан келіп отырмыз. Көңіл күй өте керемет, күшті Аспан Фест, Аспан FM-ге өте көп рахмет. Біз Алматы облысына мәдениет басқармасына ұсыныс жасадық. Әнмен әлдейлейік. Ебір жұлдыздарымыз бар, кесім, Қонаевқа халқымызға бір мереке сыйлайық деген үмітімізді, ниетімізді жерге тастамай облыс әкімдігі қолдап осындай шара жасалды. Мен өте ризамын. Алла қаласа келесі жазда сағына кездесеміз деген ойдамын. Айта кетейін, мега фестивальдің жабылу салтанатына 20 000-ға жуық көрермен жиналып, тұрғындар арасында 200 сыйлық ойнатылды. Гүлмарал Изатқызы, Әмина Сөйінова, Хангелді Ахметханов, Алматы телеарнасы.
Алматыда халықаралық робототехника олимпиадасының республикалық кезеңі басталды. Екі күн бойы еліміздің әр өңірінен жиналған 300-ге жуық оқушы 4 санатта бақ сынап әлемдік кезеңге жолдамалуға таласады. Жас өнертапқыштардың биылғы миссиясы қандай, оларға қандай талап қойылған, Жансая Олжабек біліп қайтты. Әлемдік робототехника олимпиадасының биылғы тақырыбы жер-ана қамқоршылары. Экологиялық мәселелердің шешімін табуға тырысатын қатысушылар бұл жолы жаңа технологиялар мен инновациялық тәсілдерді ұсынуы тиіс. Мәселен, қызылордалық жас робототехниктер тілсіз жаудың алдын алуға көмектесетін жалын жобасын алып келген. Айтуларынша идеяның туындауына соңғы жылдары орман өртінің көбеюі себеп болған. Біздің сенсорлы құрылғыларымыз орманшылардың планшеттерінен деректерді уақытылы жіберіп отырады. Оны сервер мен телеграм бот арқылы алады. Яғни температура, ылғалдылық мөлшері, атмосфералық қысымды бақылап отыруға мүмкіндік береді. Сондай ақ қазіргі жағдайды көрсетіп, сурет жіберіп отыратын наноспутникте қосылған. Келешекте өртті өз өшіретінде етіп жобаны дамыта түсу жоспарымызда бар. Биыл республикалық жарысқа келгендердің жартысынан көбі жалпы білім беретін мектептердің оқушылары. Екі санатта оқушылар арнайы аренада тапсырмаларды орындап, спорттық сайыстарға дербес түрде қатыса алатын роботтарды жинаса, болашақ инженерлер санатында қатысушылар механика мен бағдарламалау бойынша терең білімді талап ететін инженерлік сынақтардан өтеді. Future Innovator санатындағы өнертапқыштар адамдардың табиғатпен үйлесімді өмір сүруіне көмектесетін, жойқын табиғи құбылыстардан қорғай алатын, климаты қатал жерлерде тұруға жағдай жасайтын робот модельдерін әзірлейді. Жалпы жастарымызға бұндай дағдыларды, білімдерді, осы робототехниканы, информатиканы, программированияны және экологияны барлығын кіріктіріліп, балдар өздерінің ойларын осындай проект арқылы көрсетіп отыр. Судьялар тек бір жерден емес, жан-жақтан біз шақыртып отырық. Әділ қазылар ортасы өте сапалы. Республикалық байқаудың нәтижелері ертең белгілі болады. Үздік шыққандар олимпиаданың әлемдік кезеңіне жолдама алады. Айта кетейін, ол Түркияның Измир қаласында қарашаның 28 мен 30 аралығында өтеді деп жоспарланған. Жансая Олжабек, Айдана Нұраш, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Осымен бүгінге тарымыз тәмам. Аман сау болыңыздар.